Özkul Kanay. Octagon içinde Yalemi vatandaşı da bir sekundantlar dayardap yatkan mezgili. Yetteştin aldındağı akırtı genişler. Albetli görsetmeler birlet. Бұл спортшылар туралы біз жалпы маалымат беріп сөз керек. Вальдемар Браундың қайманаты Паук жолбасы жүргімшті қойсоқ туралы. Қанчалық деңгейде қандай сапатын көрсеті бар болды екен. Октагондың қапталқы торларына пандашын Гертев алып көзі ракетті жасаймы жоқ бұл. Алдыда көріз. Рекорд ойынша 2 жеңішке болған. Дерда жоқ жеңіле елек. Барс Токмоқ құрында басы керет. Бастырысы Мирлан Усманов. Жена жеңшігендіктері туралыдағы белгілеге сөз керек. Веб сөлі ішіндің бірнеше жоқ чемпионы. Сонда өлі құлат ойынша чемпион спортшы. ММА бойынша спорт шевері Вальдемар Браунды біз көруді өз. 23. Так, справа от меня. Боец весовой категории 57 килограмм, роста 77 метров. Ему 21 год. Спортшы. Мастер спорта по тайскому боксу. Чемпион Кыргызстана по рапашным боям. Профессиональный рекорд 3 победы, 0 поражения, 0 ничьи. Тренер Куценко Константин Канатов Калыс. Боевой псевдоним Golden Boy. Рыскулулу Канай. Рыскулулу Канай. И Рыскулулу. Боец весовой категории 57 килограмм. Росту 70 сантиметров, ему 23 года. Он является мастером спорта по ММА. Многократный чемпион WF Selection. Чемпион Кыргызстана по кулату. Профессиональный рекорд 2 победы. Браунзе. Команда Барс, тренер Усманов Мирлан, боевой псевдоним. Вальдемар Браун! Екі жашқа ура екенін айта кетеді. Бой ойынша бірдей, имея тазірибасы бойынша дәлі бір-бірінен өте айырмаланбаған спортшылар екенін айта кетеміз. Маш тручысы Қалыс Канатов, Константин Куценко екен, айта кетелі. Рыскулулы Қанайдың қолдоған адамдары. Рыскулулы Қанай үш жолы жеңішке, ей олып бірді жол азырынша жеңілейлік. Екі спортшы тең алғашқы қадамдарын жасап жатат, жына игілікті түрді баштап келе жатқан спортшыларда білгі берілді. Бірінші раунд башталды. Жына Демилге ким тарапта болот, алгачкы күчтүү соккулар ким тарапта болот, чогу байкай эле. Спорт ордосунда өткөрүлүп жаткан ВФ Гран-при турнири. Рыскулулу Канай атаандашынан 2 жашка кичирүү экенин айта кеттик. Бирок даярдык мыктуу болсо, албетте мындай жаш айырмачылыктары эч нерсени чечпей қалып жана азыр Вальдемар Браун атаандашын қарабастан соққыларға барды жана гильотинаға азыр өзіңіздер көргенде Рыскулулу Канай атаандашын алды. Бұл жерден Вальдемар Браун жер чап жеріші дағы ықтымал. Егер деле тура мұнта тұрған болса гильотинаға қабылып қалды Вальдемар Браундың чауыл жасаудағы қатачылығы екендігін көрді жана қол чауға азыр арғасыз болуы. Вальдемар Браун жана биринчи раундда. Биринчи раундтагы кетирилген катачылык атаандашынын колунан кармап өйдө тургузуп койду. Рыскулулу Канай. Өзүңүздөр көргөндөй мына эми жеңишке жетишүүдө. Биз башкы чабуулун эле белгилеп өтүшүбүз керек. Вальдемар Браун атаандашын карабай башын жерге салып эле соккуларга барып жадырып жіберген. Ал эми Канай Рыскулулу бардыгын байкап отуруп атаандашынын мойнун бекем кармап кое алды. Демек азамат Канай резервте чыга турган үмүттердин мүмкүнчүлүгүнө ээ болууда. Умушкерди биз көрүп калышыбыз мүмкүн. Ошентип муунту ыкмасы менен
Канай Рыскулулу. Об этом бою в первом раунде за 1 минуту и 3 секунды удушающим приемом победа держал Рыскулулу Канай. Голден бой. Рыскулулу Канай. Канай Рыскулулу. Рыскулулу Канай.